Қызылорда облысында киік мүйізін сатумен айналысқан екі адам ұсталды. Олар полицияның жедел іздестіру іс-шарасы кезінде Арал ауданының Сексеуіл кентінде қолға түскен. 2038 дана киік мүйізі электрондық таразымен екі көлік құрал тәркіленді. Қазір сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Сирек кездесетін және құрып кету қаупі төнген жануарлардың дереваттарды сатумен айналысатын тұлғалар құрықталды. Ұсталған тұлғалар уақытша ұстау изоляторына қамалды. Бүгінгі күні қылмыстық іс бойынша тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жүргізілуде.